Жүрекке де күтім керек. Бәріңізге ассалауму алейкум. Сіздермен Керек арнасы. Видеоға лайк басып, комментарий қалдырып, қоңыраушаны басып қоюларыңызды сұраймыз. Жүрек қан тамыры аурулары әлемнің көптеген дамыған елдерінде денсаулық сақтаудың басты проблемаларының біріне айналып отыр. Ол көбіне ересек адамдарда не мүгедектікке шалдықтырады, немесе өлімге келіп соқтырады. Жалпы өлім жітімнің 52%-ын жүрек қан тамыры аурулары құрайды. Жүрек қан тамыры ауруларының себептеріне келетін болсақ, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қазіргі уақыттағы жүрек қан тамыры ауруларының эпидемиясы тамақтану құрамының өзгеруіне тікелей байланысты деп отыр. Қоршаған ортаның 80%-дан артық жағымсыз факторлары адам ағзасына жеген тамақ арқылы әсер етеді. Артық салмақ және семіздік жүрек қан тамыры ауруының, қант диабетінің және де басқа да күрделі аурулардың қауіпті факторы болып табылады. Сондықтан адамдардың дұрыс тамақтану мәдениетінің де маңызы зор екен. Жүрек қан тамыры ауруларын қоздыратын тағы бір себеп стресс, торығу. Ол адамды жасына қарамай жүрек талмасына ұшыратады. Адамның көңіл күйінің денсаулыққа әсері мол. Көңіл күйдің толқуы, мазасыздануы біріншіден адамның миы арқылы беріледі. Жағымсыз эмоциялар вегетативтік жүйені қоздырады. Одан барып ағзадағы қан айналымына, ішкі органдарға, эндокриндік бездердің қызметіне әсер етеді. Соның салдарынан ағзадағы гормондардың балансы бұзылады. Оның әсері жүрек соғысының, ырғағының бұзылуына, қан қысымының көтерілуіне, бұлшық еттердің қан тамырларының тартылуына апарады. Мидың қан айналымы нашарлайды. Мидың клеткаларындағы оттегі жетіспеушілігі пайда болады. Жүректің мидың қан тамырларының қысылуы инфаркт, инсульт сияқты ауыр жағдайға алып келуі мүмкін. Немесе жүректің ишемиялық ауруы, гипертония, асқазан жарасы сияқты созылмалы ауруларға ұшыратады. Енді осы жүрек ауруларының қалай алдын алуға болады? Жүрек қан тамырлары ауруларының пайда болуына әкеліп соқтыратын тағы бір фактор ол темекі шегу. Орта есеппен алғанда темекі шегу адам өмірін 7-10 жылға дейін қысқартады екен. Темекі шекпейтіндерге қарағанда темекі шегетін адамдар миокард инфарктісіне шалдығуы 2 есе көп. Осы аурудан қайтыс болғандар саны темекі шегетіндер арасында шекпейтіндермен салыстырғанда 4 есеге артық. Бүгінгі таңда жүрек қан тамыры ауруларының алдын алу үшін мынадай маңызды нәрселерді есте сақтауыңыз керек. Ең алдымен темекі шегетін болсаңыз, толықтай бас тарту керек. Тиімді тамақтану ережелерін сақтау. Майлы тамақтардан бас тарту. Тұзды тамақтарды, тұзды пайдалану мөлшерін азайту. Тәулігіне 4 граммнан аспауы керек. Құрамында калий мол. Боршақ, өрік, құрма, теңіз, банан сияқты тамақтарды көбірек пайдалану. Көкөніс пен жеміс-жидектерді барынша мол пайдалану. Алкогольді ішімдіктен аулақ болу. Дене белсенділігін арттыру, семіздіктен сақтану, қандағы холестерин құрамын үнемі тексеріп, бақылап отыру. Жоғарыда айтылғандарды қорытындылай келе, дәрігер ауру адамдарды емдейді. Ал аурудың алдын алу өзіңіздің қолыңызда екенін ескеріңіз. Денсаулығыңыз мықты болып, ешқашан жүректеріңіз ауырмасын.